желіде жақсы жаңалықтар да бар, зейнеткерлер көрсін білсін, хабардар болсын. Сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Депутат зейнет жасында жеткендерге жәрдемақыны тоқтатпай бере-бере достынды. Мәжіліс депутаты Таңсәрі Серіков мүгедектігі бар азаматтарға жәрдемақыны зейнет жасына жетсе де тоқтатпай бере-бере достынды, деп хабарлайды Бақыт.кз тілшісі. Депутат премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова жолдаған сауалында осындай ұсыныс жасалды. Қазақстанда әлеуметтік әлсіз топтарда жылдан жылға көбейіп жатыр. Қараусыз қалған қарттар, асыраушысынан айырылған көпбалалы отбасылар, әлде кімнің жауапсыздығынан жалғыз қалған жалғыз басты аналар, тағысын тағы тізбектей беруге болады. Бірақ солардың ішіндегі ең қорғансызы деп тәні де жаны да жаралы мүгедектігі бар жандар айтуға болады. Мүгедектігі бар жандар зейнет жасына келгенде де зейнетақы менен жәрдемақысын таңдауға мәжбүр, дейді депутат. Оның сөзінше, жұмыспенен қамтылған адамның зейнетақы қорында еш қаржы түспесе зейнетақысы да аз болады. Еңбек өтілі 1998 жылдан бастап жұмыс істеген мүгедек азаматтарға зейнетақы шыққанда тек зейнетақы қорындағы жиналған қаражат қана бөлініп беріледі. Ол дегеніміз, қорға қаражат аудармайтын мүгедек жан ештеңесіз қалады деген сөз. Иә, сіздер мүгедек өздігінен ерікті түрде қаражат аудару керек деп айтасыздар, бірақ 95 мың теңге жәрдемақы алатын мүгедек несін аударады? Демек, бұл мүгедек зейнетақысыз қалады деген сөз. Сонда қалай? Сіздердің ойларыңызша зейнетке шыққан мүгедек қарайтығын шағында құлан таза сауығып кете ме, деп сұрады ол. Депутат Таңсәрі Серіков атап айтқанда, үшінші топ санатындағы мүгедек адамның өзі де қолы не аяғы жоқ адам. Бүгінде бірінші топ 95.496 теңге, екінші топ 79.435 теңге, үшінші топтағы мүгедектер 69.886 теңге жәрдемақы алады екен. Сол себепті әлеуметтік кодексте өзгертулер енгізу арқылы сол жәрдемақы менен зейнетақыны қоса беру керек. Ондай болмаған жағдайда еңбекке қабілеттілігі мүгедектігінің жас балын қамтамаға қажет. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2019 жылғы мамыр айындағы нөмірі 326 қаулысы бойынша Қазақстан Республикасының мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және де тұрмыс сапасын жақсарту жөніндегі ұлттық жоспар 2025 жылға дейін бекітілген. Сондай мүгедектігі бар жандардың жағдайын 2025 жылға дейін жақсартқан түріміз осы ма? Неге бізді мүгедектігі бар адамдардың мәселесін айтқанда ол баяу іске қосылады, деді ол. Депутаттың сөзінше, егер бұл мәселенің оң шешімі табылмаса, онда еліміздегі кедейшілік шегі автоматты түрде өседі. Ол азаматтардың кедейшілігі пайызын төмендетеміз деп жатқанда қайта өсіріп алуға шақырады. Себебі елімізде 1 миллионға жуық мүгедек жандар бар. Осы 1 миллионға жуық азамат автоматты түрде кедейшілік шегіне еніп кетуі мүмкін. Серіков мынадай ұсыныстарды айтты. Мүгедектігі бар тұлғаларға зейнет жасы жеткенде де жәрдемақысын тоқтатпай қоса берілу жүйесін қалыптастыруда. Әлеуметтік кодекске өзгертулер мен толықтырулар енгізу қажет. Мүгедектігі бар адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және де тұрмыс сапасын жақсарту жөніндегі ұлттық жоспар 2025 жылдан кейін де жалғасында болу керек. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де видеороликтен барша хабардар болу үшін видеоролик астындағы подписация және де бір ғана лайк түймесін басыңыз. Сау саламатта болыңыз.